Оралда тәуелсіздік күніне арналған студенттер мен магистранттар арасындағы республикалық турнир өтті. Сөз сайысына 9 қаладан барлығы 32 команда 60-қа жуық пікірсайысшы қатысты. Екі күнге жалғасқан турнирде Атырау қаласының сенатор фракциясы жеңімпаз атанды. Ұлық мерекеге арналған республикалық пікірсайыс турнирі екі күнге жалғасты. Оған Орал қаласының пікірсайысшыларынан бөлек Астана, Түркістан, Қостанай, Ақтау, Талдықорған, Жетісай, Атырау, Ақтөбе қалаларынан келген 32 команда қатысты. Жастар тәуелсіздік жылдарындағы еліміздің қалыптасуы мен дамуы шешімін күткен өзекті мәселелер төңірегінде ой пікірлерімен бөлісті. Бұндай шаралардың көптеп өтуі жастардың арасындағы мемлекетте болып жатқан түрлі мәселелерге өз үнін айталуы, өз ойын жеткізе алуы және осы жастарды демократияға қарай тәрбиелеу деп ойлаймыз. Және осындай шаралардың көптеп өтуі жастарды дамытады деп ойлаймыз. Пікірсайыс британиялық парламенттік формат, америкалық парламенттік формат және Линкольн-Дуглас форматтарының ережелері бойынша қазақ тілінде өтті. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің 4-ші курс студенті Аманжол Ханиевтің пікірсайысқа қатысып жүргеніне 4 жылдан асқан. Бірқатар республикалық турнирлердің жеңімпазы, Ақтөбе қаласындағы Заман біздікі интеллектуалды элиталар одағының экс-президенті соңғы жылдары елімізде жастар арасында пікірсайыс қозғалысының қарқынды дамып отырғанын айтады. Қатысушылардың дайындығы өте мықты. Түркістан облысынан болсын, Атыраудан болсын, осы Оралдың өзінің жергілікті пікірсайысшылары болсын, өте жоғары деңгейде керемет ойындар көрсетіп жатыр. Өте мықты ойын көрсетіп жатыр. Мен ойлаймын, ол турнирдің атмосферасы мен турнирдегі талқыланатын тақырыптардың өте өзекті болған әсерінен деп ойлаймын. Өйткені тақырыптар шынымен күшті, актуалды қазіргі таңда. Республикалық сөз сайыс биыл облыста 7-ші мәрте ұйымдастырылды. Турнирдің бұл жолғы жүлде қоры 800 мың теңге. Тартысты ойталқы нәтижесінде үздіктер 5 аталым бойынша анықталды. Атырау қаласының сенатор фракциясы турнир жеңімпазы атанса, екінші орынды Ақтау және Ақтөбе қалаларының 16-да 12 фракциясы жеңіп алды. Ал үшінші орынды Маңғыстау үшін фракциясы қанжығалады. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Қалыбек Ақрап, Ақжайық, ақпарат.